Сәлем оқырмандарым, каналыма қош келдіңдер. Тарих дайын сабақта да жаңа топтама. Қазақ-жоңғар соғысы туралы алдыңғы видеода баяндаған болатын. Бүгінгі видеомда жоңғар соғысына қазақтардың жеңілі туралы айтамын. Көрмес бұрын каналға тіркеліп, кеттіңіздер. 1738-1741 жылдары қолбасшы Сары Манжанның 30 мыңдық әскерінің шабуылы ойраттардың қазақ жерін жасаған соңғы ірі шайқыншылықтарының бірі. 1745 жылы қалдан серен қайтыс болғаннан кейін Жоңғарияда билік үшін өзара тартыс олардың саяси жағдайын әлсіретіп жіберді. Осыны пайдаланған Абылай хан басқарған қазақ әскерлері жоңғарларға шешуші соққылар беріп, Жетісу мен Шығыс Қазақстанды қайтарып алды. 1755-1758 жылдары жоңғарлар Сен әскерлерінің шабуылынан кейін тасталқан етіліп, елбес ретінде өмір сүруін тоқтатты. Жоңғар хандығы жойылғаннан кейін 1757-58 жылдары қазақ хандығы өзінің жаңа көршісі Цин империясы әскерлерімен соғыс жағдайында болып, кейіннен бітімге келді. Қытайлар Жоңғарияны толық жаулап алды. Ал қазақтар өздерінің ежелгі атамекені Жетісу, Тарбағатай, Алтай өңірлерін иеленіп, шығыстағы шекарасын бекітті. Кейіннен 1771 жылы батыста бөлініп қалған қалмақтарда Еділ жайық арасындағы қоныстарды тастап, қазақ жері арқылы Жоңғарияға шаңды жорық жоңғар шапқыншылығына қарсы күресте Сәмеке, Жолбарыс, Болат, Әбілмәмбет, Әбілқайыр сынды хандар қазақ халқының рухын көтеріп, болашаққа деген сенім оятқан. Әскери біліктілігімен танылған тарихи тұлғалар ретінде ел жадында қалды. Көрнекті мемлекет қайраткері есімі жауынгерлік ұранға айналған. Даңқты қолбасшы, дарынды дипломат Абылай хан бастаған еркіндік пен ерлік рухы ісі биік, соғыс саласындағы тергеуі мықты. Қабанбай, Бүгінбай, Баян Наурызбай, Саурық, Бөлек, Малайсары, Шоқантай, Жоңғаш, Сәмеке, Өтеген, Райымбек, Қарасай тағы да басқа батырлардың өшпес ерлігі тәуелсіздікті аңсаған қазақ халқының тұтастығын бірлігін сақтап қала алатындығын дәлелдеді. 1635 жылы Батыр Қоңтайшы бастаған Жоңғар хандығы құрылды. Ол Қазақстанның оңтүстік шығыс жағында еді. 1640 жылы жоңғарлар далалық жарғы деген атпен әскери және азаматтық заңдар жинағын шығарды. Жоңғарлардың бірлігі нығайды, әскери күш-қуаты арта түсті. Соғыс жағдайы кезінде жоңғарлардың әрбір рулық бөлімшесі өте қысқа мерзім ішінде жауынгерлік бірлік тобына айналып шыға келді. Жоңғар хандығы жауынгерлерінің жалпы саны 100 мыңға дейін жететін қуатты атты әскери шығара алатын еді. Олардың 60 мың жауынгері бір тұрақты әскери бар болды. Жоңғария өзімен көрші мемлекеттердің жерін тартып алуды көксеген барынша әскерлендірген мемлекетке айналды. Жоңғарлықтардың рухани бірлігін қамтамасыз етуде бет ламалары елеулі рөл атқарды. Жоңғарларда әскери іс-қимылдар жасаудың ерекше тактикасы қалыптасқан болатын. Олар ашық кең далада соғысуға машықтанған еді. Оқ дәріні селитра мен күкірттен өздері қолдан жасап алатын. Олардың қолынан қылыш, сауыт, дулыға және басқа да қару жарақ түрлерін жасауда келетін. 17-ші ғасырдың аяқ жағына қарай жоңғарларда білтелі мылтық пайда болды. Жоңғарлар тіпті зеңбірек жасауды да үйреніп алды. Зеңбірек құюды оларға тұтқын болып қолға түскен швед Йоган Густав Рент үйренді. Жоңғарлардан шекаралас жатқан мемлекеттердің аумағында жүріп, құпия ақпараттар жинаумен айналысатын жансыздардың тыншыларын кең жүйесі құрылды. Жоңғария тұрғындары да қазақтар сияқты көшпелі және жартылай көшпелі халық еді. Негізінен мал шаруашылығымен айналысатын, халықтың саны 1 миллионға жуықтайтын. Жоңғарлар аз ғана уақыттың ішінде Алтайда тұратын көптеген ұсақ ұлыстарды бағындырып алған еді. Олар алым-салық төлеп тұрды, әскери хаттарын толықтырып отырды. Жоңғарияның өзімен көрші мемлекеттерге күшті қауіп төндіргені соншалық 18-ші ғасырдың бірінші жартысында тіпті Қытайдың сыртқы саяси қызметі негізінен осы мемлекетке қарсы күрес жүргізіп, оны әлсіретуге бағытталды. Қазақ хандығының аумағы жоңғария билеушілердің бұрыннан қатты қызықтыратын. Оның себебі біріншіден Жетісу мен Сырдария өңірін басып алатын болсақ, онда жоңғарияның Ресей мемлекетімен, Сібір мен Орта Азия хандықтарымен байланыстыратын аса маңызды сауда жолдарының торабын өз бақылауымызды ұстаймыз деп, одан әрі Ауғанстанға Иран мен Закавказияға жол ашатын болады деп үміттенеді. Екіншіден Қазақстанда жаулап алсақ, өз хандығымыздың солтүстікке шекарасын әлдеқайда нығайтамыз. Бағынған халықтың қосымша алым-салық алып тұрамыз деп ойладым. Үшіншіден басқыншылықтары Қазақтың кең байтақ даласында Шырайлы мен Жайылымды мен Қазақстанның оңтүстігі мен оңтүстік-шығысындағы сауда қолөнер орталықтары қызықтырды.
Төртіншіден Қазақстан аумағын жаулап алу, жоңғарлардың Еділ мен Жайық аралындағы көшіп қонып жүрген қандас тайпалары Құба қалмақтармен кедергіміз тікелей байланысып орнатып, қарым-қатынас жасауына жағдай туғызатын еді. Ақыр соңында 5-ден жоңғар мемлекетінің қазақтарды құлайтып ұстаудың мол мүмкіндігіне ие боламыз деп мәлімдеді. Жоңғарлардың қазақ хандығына қарсы басқыншылық соғысты күшейте түсуінің міне осындай себептері болды. 18-ші ғасырдың 20-ші жылдардың бас кезінде жоңғарлардың Қазақстан аумағына кезекті ірі жорық жасауына қолайлы жағдай қалыптасты. 1722 жылда жоңғарлар ұзақ уақыт бойы соғыс жүргізіп келген Қытай императоры қайтыс болды. Сөйтіп қалмақтардың Қытаймен бейбіт келісім жасауға қолы жетті. Жоңғар хандығының шығыс шекарасы ендігі жерде қауіпсіз болды. Жоңғар билеушілер Еділ бойында қалмақтардың ханы Аюкке елші жіберіп, қазақтарға қарсы бірлескен соғыс қимылдарын жүргізу мақсатын көздеді. Ертіс бойында жақында ғана бой көтерген әскери бекінісін нығайтумен әуре болып жатқан ресей жоңғар мемлекетіне бәлендей де қауіп төндіре алмайтын еді. Оның үстіне ресей көрші жатқан екі көшпелі мемлекеттің өзара қарым қатынасын байланысты бейтарап саясат ұстауға тырысты. Қазақ мемлекетінде жоңғар хандығында өзара шайқас әбден әлсіреп қаңсыраған күтті. Өткені оған тиімді болған. 1723 жылдың көктемінде алдағы болатын жойқын соғысқа мықты әзірлеген әрі қазы хандықтарын алтыбақан алауызы болып одырап бар жатқан пайдалана қойған тебініріптан өз әскерінің қалың қолын Қазақстанға аяқтандырды. Жау жеті бағытты шабуылға шықты. Жоңғар шапқыншылығының алғашқы соққысы ұшыраған Жетісу мен Ертіс бойында қазақтар болды. Жоңғарлар ауылдарды өртеді, малды айдап кетті, бейбіт халықты қара шыбындай қырып салды. Өткенде жоңғарлардың шабуылы күтпеген жерден бірден төтенше бастаған болатын. Сондықтан да амалы қалмаған қазақтар малында үй жайлары да дүние мүліктеріне қарай алмай бас сауғалап қашуға мәжбүр болды. Жау әскерінің сан жағынан тым басым болғанына қарамай қазақ жауынгерлері кескілескен ұрыс салып қарсы қарсылық көрсетті. Жоқ, оны ешкімге елгісі келмеді. Әр қазақ өзінің туған жерінде туған туыстары мен жақындарынды жау дұшпанды қорғау міндетін деп ұқты. Қазақ жауынгерлері шегіне түсіп қорғаныс соғыстан жүргізді. Олар әйелдерді, балаларды, қарттарды жаудың күшіліп туынан құтыру үшін соғыс салды. Ташкент қаласының тұрғындары қазақ әскери жасақтарының басшылығымен қаланы жауды бір ай бойы дерлік қорғады. Жоңғарлар Ташкент деген Сайрам, Түркістан сияқты басқа да қалаларды басып алды. Жаудың жойқын соғыс қимылдары жүргізу нәтижесінде Қазақстанның шөлді және таулы аймақтарының өзге бүкіл аумағы іс жүзінде жоңғарлардың қолын қарады. Салыстырмалы түрде алғанда Қазақстанның басында алыс аймақтар ғана аман қалды. Бұл кезде 1723-1727 жылдары қазақ тарихында ақтабан шығынды Алқакөл сұлама деген атпен аталды. Оның қазақ халқын тигізген зардабы қайғы қасіреті аштығы мен қайыршылық халге душар етуі өте ауыр болды. Мыңдаған адам қырылды немесе тұтқынға айдалып кетті. Жүздеген мыңдаған ауыл қайта күйзеліске ұшырады. Мал мүлік талан таражға түсті. Бір кезде гүлден тұрған қалалар жау қолынан қалып аяусыз қиратылды. Қазақтар қырғыннан аман қалу үшін елдің батыс аймақтарына қарай жылжып, жайық бойына дейін жетті. Қазақтардың жаппай қоныс аударып, Ресей империясы және оның қол астындағы башқұрттар мен қалмақтар елдерін мазасыздандырды. Патша үкіметі өзінен бодан болған халықтарды қорғау үшін бірқатар кешенді шара қабылдады. Шекара күзеті күшейтілді. Орал аймағында жаңадан әскери бекіністер салу шаралары қолға алынды. Қазақтардың едәуір бөлігі Орта Азия мемлекетінің аумағына қарай ойысты. Сырдария өзеніне өтіп кеткен орта жүз руларының көшпелі Самарқан қаласының төңірегінде ал кіші жүз қазақтарының едәуір бөлігі Хиуа мен Бұхара хандықтарына көшіп кетті. Қазақтар батысынан кешірген сол бір орасан ауыр қайғы-қасіреттің символы Елімай атты зарлы жыр болды. Оның мәні мен әуені ақын әрі жауынгер Қожа Білген жырау шығарған. Қаратаудың басына көш келеді, көшкен сайын бір тайлақ бос келеді, ел жұртынан айырылған жаман екен екі көзі мөлт деп жас келеді. Мына заман қай заман, дағы заман, баяғыдай болар меді тағы заман. Қарындас пен қара орман қалған соң көзің жасы көл болып қылып ағзамын. Жоңғар шабуылының өрт жалыны өзбектер де қырғыздарды да қарақалпақтарды да шапқанымен ең ауыр соққы қазақтарға берілді. Қазақтардың жеңіліп ақтабан шұбырында Алқакөл сұламаға душар болуының бірне себебі бар. Біріншіден қазақ жүздері ұдырап, қазақ хандығының басшылығында ауыз бірлік қалмады. Екіншіден жоңғарлар бұл шабуылға өте тыңғылықты әрі мұқият әзірленген. Оның үстіне шабуылдың басталған уақыты қазақ ауылдарының бірінен алыс қыстаудан көктеуге көшіп
абыр сабыр кез болатын. Үшіншіден 1723 жылы қазақтар қатты жұтқа ұшыраған еді. Жорыққа мінетін жөні түзу ат жетіспеді. Төртіншіден аймақты қалыптасқан осындай геосаяси жағдай қалмақтар дұрыс әрі мұқият ескере білмеді. Қытаймен бейбіт келісім жасасты. Таяуда ғана аяқтаған орыс-швед соғысынан кейін әлі еш жиып үлгере алмаған ресейдің күрделі жағдайы да есепке алынды. Бесіншіден шабуылды күтпеген жерден тұтқиылдан жасауында қазақтарға қолайсыз әсер етті. Ақыр соңында 60-та жоңғарлар жақсы қаруланған болатын фактын әрі соғыстың мұндары қалай жүргізудің мол тәжірибесі де қана еді. Ақтабан шұбырында алға көсіламаның қазақ қоғамына тигізген зардабы орасан зор болды. Далалықтардың көші-қон бағдарламаларының быт-шытын шықты. Қазақтар шұрайлы мал жайылымдарынан айырылды. Жетісудағы және Қазақстанның оңтүстік аймақтарында бір кезде гүлден тұрған жасыл жазиралар енді қараусыз қаңырап бос жатты. Көршілес мемлекеттермен сауда-саттық байланысты уақытша үзіліп қалды. Бірақ ең ауыр азапты қайғысы туған туыстар мен жақындарының қазасы болды. Шәкәрім Құдайбердінің келтірген деректері бойынша қазақтардың 3/2 бөлігі қырғынға ұшыраған, енді бір бөлігі құлдыққа тартып кеткен. Халық ашаршылыққа душар болды. Өлмей аман қалу үшін қайынның сөлін ішкен, қайын сауған деген сөз содан қалған. Бірі қалғандар басқашыларға шектен тыс ауыр алым-салық төлеп тұрған. Қазақ хандығының халқы елдің әртүрлі алыс аймақтарын тіпті шекаралас жатқан шет мемлекеттермен де тартып босып кетті. Қазақтардың батысқа қарай жаппай ағылуының қарақалпақтар мен түркмендердің өзбектермен башқұрттармен және қалмақтармен жерге таласқан дау-дамайларға алып барды. Қазақтардың Орал қазақтарымен батыс сібірде орыстармен өзара қарым-қатынастар шиеленісіп жүрді. Мұның бәрі әбден әлсіреп ұшыраған қазақ хандығы Ресей империясының оңай олжа ретінде отырлап алумен аяқталды.